ұстаздар күні мерекесі қарсаңында зияткер оқушылар білім беру саласында үздіксіз қызмет жасап, өзіндік дара жолдарын қалыптастырған ардагер ұстаздар Сайлакүл Барахова, Баян Жандосова, Балхия Көмекбаевалармен жүздестім. Білім жүйесінің біліктілері 21-ші ғасыр оқушыларының, оның ішінде зияткерлік мектеп оқушыларының жан-жақты дамуына жоғары жағдай жасалып жатқандығын тілге тиек етті. Мына барлықтарыңыз отырсыздар, барлықтарың мүмкіндіктерің бірдей. Мысалы дейміз, тілге робототехника сіздерге сабақ беріп жатыр. Оларды игеру. Кеше бастаған адам, мен бүгін жалқаудан ертең бастайыншы деген, сізден уже бір қадам алда жүреді. Өз кезегінде оқушылар қонақтардан өмірлік мақсаттары, орындалған армандары, өзінің кәсіби шебері болудың қыр-сырлары жайлы сұрады. Жан-жақты тақырыптарда ой қозғалған кездесуде қатысушылар бір ауыздан мұғалім мәртебесі ұлт болашағының бағдаршамы деген тоқтамға келді. Айналайындар, мықты болайық, жан-жағымызды байқап білейік, терең ойланайық, мақсатымыз биік болып, ұстаздарымыз, сендердегі ұстаздар, қай ұстаз болмасын, мен ұстаздың алдында бас иемін.